Барлықтарыңызға сәлем, достар! Қазір біз распаковка түсіреміз. Бүгін мама екеуміз базарға шығып, продукт істеп келгенбіз. Айзиза сіздерге қандай зат алғанымызды көрсетеді. Айза, ал, ашып көрсете бер, не нәрсе екенін айтып барлығын, мақұл ма? Ал бастаймыз, достар. Жаңа жылға дайындық қызу жүріп жатыр. Қайсынан бастайсың, Айза? Қайсынан түсіресің? Мынау не қолыңдағы? Мандарин. Түсірген заттарды ана жаққа қоя бер, ана жаққа қоя бер. Енді ана жерден ала бер тағы да, сол пакеттен ашып көрсетеміз. Кәні, бұл пакеттің ішінде не бар екен? Бір бірлеп пакетімен алып көрсет, Азиза. Кәні, қандай зат екен, қазір көреміз. Ол пакетте не зат бұл? Кәні, бұл огурцы. Енді анауысын ала ғой, Айза. Бұл бізде не деп айтылатын еді? Әкел, Ази, әкел, маған бер. Ашпай ақ қой, ол шаң болып қалады қазір. Не ғой, қалай аталатын еді? Ләбіләгі, свеклоның ағы. Так, мына пакетті мына жаққа қоя салайық. Болды, енді қалған заттарды көрсете бер. Қалған заттарды көрсете бер, айтып көрсетсей. Сен өзің айтсай, мынау мынандай нәрсе деп. Оны ашқысы келген жоқ, че то қызық болмай тұр ғой уже. Оларды уже кеше көріп қойғаннан кейін. Бұл не? Бұл не? Банан. Аха, банан шетке қойып қой, ана продуктылардың алдына қойып қой. Жоқ, пакетінде тұра берсін, достарымызға көрсетеміз. Бұл сен сол жерге қоя бер. Мына жерден не зат бар екен, алып көрсете бер. Распаковка түсіріп жатырық қой. Тағы не зат бар, ала ғой, қоя бер. Ол түсіп қалды, қоя бер, Ази. Тағы не зат бар? Бүгін не зат алдық біз? Бұл не? Бұл не? Балық. Балық, селедка. Мынаны мына жерге қоя салайық. Тағы қандай зат бар? Груша ма? Иә, барлығынан бір бір кило алғанбыз бүгін базарға шығып. Так, груша. Укроп. Укроп. Молодец, менің қызым барлығын біледі. Сосын тағы не бар, Ази? Құрт. Құрт. Мен өзім қатты жақсы көремін құртты, прям обожаю. Мен де жақсы көремін, анасым. Сен де жақсы көресің ба? Ой, жаным. Сосын тағы не зат көрсетеміз? Бұл заттарды кеше жігітім алып берген Магнумнан. Менің шоколадтарым ғой. Ой, сенің шоколадтарың ба? Иә, міне. Қайсысы? Бұл не? Бұл не? Ананас. Аха, тағы не зат бар екен? Кофе. Кофе. Сосын Какао. Аха, Несквиктің какаосын өте қатты жақсы көреміз негізі. Менің қызым да қатты жақсы көреді, завтракқа күшті кетеді негізі. И мына завтрактар, Быстров деген завтрак, быстрого приготовления, осылар күшті, өзіме де қатты ұнайды, особенно осы клубничный түрі. Кофе, какао, сосын сүт шай алғанбыз. Три в одном, өзі күшті, жақсы көреміз өзіміз. Анасым, мынау не? Бұл чек қой, чек, Ази. Енді не зат бар екен, тағы көрсетсей. Биос бар екен. Тағы не зат бар екен? Әкел, кофе, сүт шайлардың барлығын шығара сал. Сосын ана Быстров деген завтрак тағы да. Негізі үшеуін алғанбыз, біреуін уже ішіп қойдым. Мына жерге қоя сал, Ази. Кофе. Аха. Менің любимый шоколадтарым. Иә, мына конфеттерді өте қатты жақсы көреміз. Мен де жеп көремін. Бес алты штук. Дәмін. Жеп көре ғой, Ази. Дәмін жеп көремін, анасым. Дәмін көре ғой. Пакетті жыртпай ашамыз, мақұл ма? Иә. Мына пакетті ала салайық. Ойбай. Жеп көр, сосын айтасың қандай екенін дәмін. Тісің ауырып жатқан жоқ па? Жоқ. Жей ғой. Қазір Азиза жейді дағы, дәмі қандай екенін айтады сіздерге. Жеп көрсін. Вафли ғой. Вафли? Жеп көр, дәмі қандай, до конца жеп көр, сосын айтасың дәмі қандай екен. Сезілді ма? Вафли. Вафли? Ұнады ма? Мынандай ма, мынандай ма? Мынандай ма? Ал енді басқа заттарды түсірейік. Кел, мына пакетті шетке қоя тұрайық. Тағы не затымыз бар, Ази? Түсіре бер, түсіре бер, жеп түсіре бер. Магазиннен сок алғанбыз. Жаңа жылға 31 күні столды уже әсемдеп, күшті қылып қоямыз. Яблочный сок, Деноның яблочный согы. Сосын тағы не зат бар екен, ашып көрсете бер. Мынау аптеканың заттары ғой. Бұл жерде біз фурацилин, мынау почканың дәрісі, соларды алғанбыз. Кеп, оны мына жерге қоя тұрайық. А. Бұл қандай сок, Айза? Бұл не? Мхм. Малина. Малина емес, дұрыстап айт. Бұл не? Ашылмай жатыр ма? Ке, мына пакетті мына жерге Не, қояйық. не. Бұл Грацияның согы, өзіме қатты ұнайды. Мен негізі вишняның согын өте қатты жақсы көремін, особенно осы Грация Мен де. фирмасының. Сосын тағы, Ази, ана пакеттегін көрсетіп жібер, сосын мыналарды түсіреміз. Ол не? Бұл не? Помидор. Помидор. Сен помидор жақсы көресің ба? Да. Аха, жоқ, пакетінен алма, пакетіне салып қой, Ази, пакетіне салып қой. Ауыр болса. Сосын ана жерге қойып қой, мақұл ма? Конфет ұнады ма? Көресі алмасын помидор. Иә, жақсы көрем. Сосын мына заттарды түсірейік. Бумага. Ана жерге қойып қой бумаганы. Негізі бумага тұра берсін сол жерде, қоя бер, тұра бер. Мына заттарды ашып көрсете ғой. Мыналарды мына жерге тұра тұрсын, қазір түсіреміз тағы да. Мына заттарды түсіре ғой. Мына ішінде не? Так, бұны шығармай ақ қояйық. Давай былай көрсетейік та. Бұл жерде колбаса, Эмир сыр, Шақ колбасасы, одан кейін Бондюэльдің кукурузы, оливье жасаймыз 31 күні, и майонез үлкенін алдық. Енді бұны мына жерге қояйық. Сухой заттарды көрсетейік, иә. Давай, Айза, көрсете ғой тез тез. Әке, мынаны көрсете ғой. Біздің оқырмандарымыз құр күтіп отырмайды ғой, тез тез көрсетуіміз керек қой распаковка істегеннен кейін, дұрыс па? Кола, Пепси. Аха, ол Пепси. Сосын? Ананас. Ал Фьюсти. Фрукты. Сосын? Клубничный. Клубничный Макси чай, иә. Сосын мына соктарды көрсете ғой, мына соктарды көрсете ғой. Даданың апельсин согы, одан кейін? Одан кейін апельсини. Фанта. Фанта. Аха, сосын мынау әженің жақсы көретін согы, Айзаның әжесінің, то есть менің мамамның жақсы көретін напитогы, лимонад Холидей. Анасым. Сен де жақсы көресің ба, ой жаным? Холидей лимонад, лимонад мама өте қатты жақсы көреді. Әке, пакетті мен ала салайын. Сосын енді бізде Жан деген магазин бар Түркістан қаласында, өте арзан и выгодный ценалары. Сол жерден барып бүгін продукты жасап келгенбіз. Сухой паёктардың барлығын сол жерден алсақ болады. Бұл Чокопир. Анасым. Ашып көрсет, ашып көрсете ғой. Не засолено? Ма? Скотч емес па? Ой, жыртылды қой, жыртылды. Қоя берші, коробкасы керек емес па? А, ашып көрсете ғой, не бар екен ішінде. Кейін ашасың, Ази. Мына заттарды көрсетіп жіберейік сосын, мақұл ма? Сосын жейсің, мақұл ма? Ана жерге қойып қояйық, анан сен өзің жейсің. Шетке қойып қой өзіңдікін. Сосын мына влажный салфетка. Біз үйге бір айда үш төрт влажный салфетка қолданамыз. Мынау 1000 теңгелік влажный салфетка, но очень выгодно, еще 180 штук. Осы влажный салфетканы мен, о, 4-5 жыл болды осыларды қолданып жүргеніме. Азиза, көрсете ғой, ол не? Рулет, Яшкиноның рулеті. Біз Яшкиноның вафлисін, рулеттерін прям өте қатты жақсы көреміз, мягкий вафли барлығын. Агуша. Иә, Агушаны Азизаға алдық өзіне. Сосын уже ашып ішу керек қой. Сосын ал, жей ғой, Ази. Сосын бізде сосын Чокопир тағы біреуін алдық. Яшкиноның молочный рулеті. Вафли мынау тоже Азизаға. И мынау зефир деп айтыла ма, қалай айтылады? Осыны мама қатты жақсы көреді, осыдан екеу алдық прям. Көріп ағасым. Ой, Азиза да қатты жақсы көреді екен. Сосын бізде молочные вафли, рулет тағы да. Яшкиноның міне классический пряниктері, содан кейін шоколадный пряниктері, екі түрінен алдық. И Буренка сгущенное молоко, именно осы Буренка сгущенное молоко жақсы, 8,5%. Ең қатты жақсы көретін сгущенное молокомыз осы. Ал, достар, видеомыз ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, подписаться етіп, комментарий қалдырып кетеміз. Айза, барлығына пока деп қойсай, пока. Не істеу керек? Подписаться ету керек. Подписаться. Сосын лайк басып. Лайк, каналға басып, тіркеліңіздер. Ой, жаным сол.